Елімізде бұйылғы 10 айда жұмыс орнында оқыс жағдайға ұшырап зардап шеккендер саны 1000 адамнан асты. Яғни күніне 3-4 адам жұмысқа өз аяғымен келіп үйіне мүгедек күйде орала таман қалса әрине. Себебі жазатайым оқиға кезінде жан тапсырып жатқандарда аз емес. Еңбек жағдайында болатын дәл осындай оқыс оқиғаларға кім жауапты? Қауіпсіздікті күшейту мақсатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әріптесім Талғатбек Абдығожа тарқатады. Өткен жылы еліміздегі 191 кәсіпорында 221 жұмысшы қаза тапты. Қайғылы жағдайдың 65%-не жұмыс беруші компанияның қателігі себеп болған. Мамандардың айтуынша, адам өлімімен аяқталатын оқыс оқиға көбіне құрылыс, қаржы саласымен тау-кен өнеркәсібіне қарасты кәсіпорындарда тіркелді. Осындай қайғылы жағдайдың бірі бірер күн бұрын елордадағы көп қабатты мына нысанда тіркелді. Жоғары қабатқа жүк көтеретін лифтінің тросы үзіліп, 32 жастағы құрылысшы оқиға орнында мерт болды. Қайғылы жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалған. Оқиғаның анық-қанығын білу мақсатында құрылыс нысанына арнайы бардық. Алайда каскасыз кіруге тыйым салынады деген ескертпе ілінген есікті ешкім аша қоймады. Былтыр елордада 15 адам жұмыс орнында қаза тапты. Қайғылы оқиғаның 12-сі құрылыс нысанында тіркелген. Әрине, қауіпсіздікті сақтауға жұмыс берушімен қатар жұмысшының өзі де жауапты. Өйткені олар еңбек қауіпсіздік техникасының қарапайым ережесін біле тұра сақтамайды. Да, бывают моменты, когда где-то по вине, может быть, самого рабочего. Қауіпсіздік техникасын орындамағандарға басшылық қатаң ескертулер жасап, айлығынан кетсе, олар жұмыстан шығады. Өйткені өзінің қауіпсіздігі үшін жасалып жатқан жағдайды елеп екшей бермейді. Оның үстіне нарықта құрылысшы жетіспейді. Олар бір құрылыс компаниясынан кетіп, екіншісіне оп-оңай орналаса алады. Сондықтан бригадирлер көбіне жақсы маманнан айырылмау үшін осындай кемшіліктерге көз жұма қарайды. Әрине, жұмысшының қауіпсіздігіне немқұрайлы қарайтын компанияларда жоқ емес. Бүгінгі дейін еңбек инспекторларының талабы бойынша жұмысшының қауіпсіздігін ескермеген 47 лауазымды тұлға қызметінен босатылды. 11 құрал жабдықтың, 2 өндірістік нысанның және 7 ұйымның жұмысына тыйым салынды. 820 іс құқық қорғау органдарына беріліп, олар бойынша 116 қылмыстық іс қозғалған. Жұмыс орнындағы қайғылы жағдайдың алдын алу үшін кәсіподақтар федерациясы 1500 адамды еңбек қауіпсіздігін қатаң сақтауға үйреткен. Бұдан бөлек еңбек заңына өзгеріс енгізу туралы заң жобасын әзірлеп мәжіліске ұсынды. Жауапкершілік генеральный подрядная организация дейді ғой. Бірыңғай солардың жауапкершілігінде болу үшін 184-ші еңбек кодексінің бабында толықтырылған жақсы бір тармақшалар қосылып енгізіп отырмыз. Құрылыс саласындағы генподрядтар бұл жаңағы субподрядная организацияның қарамауындағы дегендей сөйтіп шығып кетіп отырады да. Еңбек қорғау айта тұрмақ, қарапайым еңбек келісімшарттары жоқ. Жауапты органдар атқарған жұмыстың нәтижесінде биыл өндірісте жарақат алу дерегі 13, ал өлім саны 23%-ке азайған. Десе де бүгінде елімізде 300 мың адам қауіпті еңбек жағдайында жұмыс істейді. Жылына 300 адам жұмыс орнында мерт болады. 1000-нан астам адам мүмкіндігі шектеулі жанға айналады. Өкінішті әрине. Талғатбек Абдықожа, Марат Кураков, Хабар 24.